Ең маңыздысы адамның жаны. Кемелдік көп ұлт ауыратын дерт. Бетімізге тонналап макияж жасатамыз. Бетімізге үнемі әлдене ектіріп жатамыз. Мінсіз мүсін үшін өзімізді аштықпен қинаймыз. Біз үнемі өзгеріске мұқтаждығы жоқты өзгертуге құлшынамыз. Ең алдымен қамқорлыққа алуға тиіс дүние сол күйі назардан тыс қалып кетеді. Ол не, білесіз бе? Адамның жаны. Жанымыз қамқорлықпен баптауға мұқтаж. Жанымызға қормал болатын уақыт жетті. Қарапайым нәрсені түсінгім келеді. Егер әлі күнге дейін өзіңіз ешкімді сүймесеңіз, ендеше неге әлдекім кеп сізді сүйіп қалар деп күтесіз? Адам сыртқы әлпетін құбылта бергеннен өзіне көңілі толатын күн туа ма? Жауап та қарапайым. Жоқ. Егер жан дүниеңіз бос қалбылырдай қаңғырлап тұрса, түріңіз қандай екені бәрібір маңызды емес. Бүгін айтпағым. Ендігі әрі макияж жасатпаймын. Бөтен адамның бет жүзін тасып жүргім келмейді. Бетпердені тастайтын уақыт жетті. Бетімде әжім барын жақсы білем, бірақ мен әжімдерімді көргім келеді. Бұл шын мәнінде өзімнің келбетім ғой. Мен қандай болсам, сол күйінше көргендеріңізді қалаймын. Қазіргі таңда елдің бәрі естен адасып, сырт әлбетке тым қатты мән беретін болып кетті. Өз өнімдерін өткізумен қыруар табыс табатын косметикалық және косметологиялық компаниялар үнемі қаржы салып, бетіңді жасартып отыр деп миға құйып отырғанымен, бұл процесті бәрібір тоқтату мүмкін емес. Шынымен сізді сұлу, жас етіп көрсететін бейдауа, тым ауыр процедуралардан өту шарт деп ойлайсыз ба? 21 ғасырдың сұлулық принциптеріне қалыптан ауытқу деп анықтама беруге болады. Бұл сұлулық стероидтарға сүйенген, ол вирус сияқты күллі әлемге тарап кетті. Сұмдық қой. Ойлап табылған бекер ережелер әлемге өз ықпалын жүргізіп, бізді сұлулық жайлы еске сендіріп, тұтқында ұстап отыр. Қазір біз табиғи болмысымызға қарап, риза бола алмаймыз. Қазіргі қоғам тықпалап отырған сұлулық қағидаларын орындауға міндетті болып қалдық. Білесіздер ме? Мен содан шаршадым. Өзім стоп дедім. Айналамдағыларға да айтпағым сол. Біз кімбіз? Не үшін өмір сүріп жатқанымыз ойланайықшы. Ешкім ешқашан 100% сұлулық ережесіне сай болмайды. Сыртқы әлпет өзгенің бойынан маңызды болуға тиіс ең соңғы критерий. Ең маңыздысы адамның жаны. Осыны естен шығармайық. Джулия Робертс, 2016